сегізінші дәріс IT және цифрлық ресурстарды математика және информатика сабақтарында қолдану. Жоспар бойынша тест құруға арналған онлайн платформалар, онлайн тақталар тақырыптарына тоқталатын боламыз. Жалпы цифрлық білім беру ресурстары электронды оқыту жүйесінің негізгі бір құрамды бөлігі болып табылады. Олар оқу үрдісін ұйымдастыруға қажетті сандық формада көрсетілген фотосуреттер, көркем үзінділер, статикалық және динамикалық модельдер, виртуальды нақтылық пен интерактивті модельдеудің объектілері, картографиялық материалдар, дыбыс жазбалары, таңбалық объектілер мен іскерлік графика, мәтіндік құжаттар мен басқа да оқу материалдары болып табылады. Жалпы ол цифрлық білім беру ресурстары бұл білім беру мазмұнын анықтайтын электрондық оқыту жүйесі компоненттерінің бірі болып табылады жалпы. Ал білім берудің жоғарғы сапасын қамтамасыз ету үшін оқу үрдісінде осы цифрлық білім беру ресурстарын қолдану бүгінгі таңда негізгі өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Жалпы цифрлық білім беру ресурстары ол мұғалімнің оқу үрдісі кезінде қолданыла алатын жаңа материалдар түсіндірген кезде, материалды бекіту мен меңгеру деңгейін бағалау кезінде, өз бетімен оқу, орындау және өзін-өзі бағалау кезінде жалпы қолданылады. Сабақта анимациялық көрнекіліктер мен бейнероликтерді қолдана отырып, жаңа материалды түсіндірудің педагогикалық амалдары мынадай мүмкіндіктер береді, яғни проблемалық жағдаяттарды құру, салыстыру, құбылыстарды, белгілерді ажырата білу, тірек-сөздерді, терминдерді қолдану, мұғалімнің сұрақтарына жауап беру, бейнеролик мәтінін қайталап айтып беру, оқушылармен әңгімелесу тағы сол сияқты. Бұл интерактивті тапсырмалар оқушыларға пәндік білім, білік және дағдыларын қалыптастыруға арналған, сонымен қатар олардың басқа да көптеген есептерді, мәселелерді, проблемаларды, жағдаяттарды шешуге қабілетін жетілдіруге арналған болып есептеледі. Жалпы цифрлық білім беру ресурстарыға жаттығулар орындау, картамен жұмыс жасау, сәйкестіктерді белгілеу, сөйлемді толтыру, кесте құру, сөз жұмбақ, ребус шешу, тағы да басқа да тапсырмалар енгізуге болады. Осы цифрлық білім беру ресурстарын жаңа айтып өткенімізде жоғарыда білімді бақылауға, бағалауға, тағы сол сияқтарға қолдануға болады деп. Соның ішінде енді білімді бақылауға арналған, тест құруға арналған қосымшаларда тоқталуымызға болады. Бұл тест құруға, мысалға, яғни Google-дың ішінде, Google платформасының ішіндегі Google форма арқылы да тест құруға болады. Одан кейін интернетте пайдаланатын онлайн тегін нұсқадағы Quizlet, Kahoot, Socrative, Easy Test Maker, онлайн тестпад, Quizzes, For Exam, конструктортестов.ру, мастер-тест сияқты онлайн платформаларды қолдануымызға болады. Бұлардың әрқайсының өзінің бір жеке ерекшеліктері бар, өзінің мүмкіндіктері бар. Бұлардың әрқайсына интернетте сайтқа кіріп, тіркеліп, өздеріңіз жаңадай тесттерді құрып, оқушыларға қолдануымызға болады. Және сонымен қатар онлайн тақталар бар. Кеңінен қолданылатын тақталарға Padlet, Lino және Realtime Board тақталарын жатқызуымызға болады қазіргі таңда. Енді осылардың әрқайсына тоқталып өтетін болсақ, Google Form ол Google Drive жинағының бір бөлігі болып есептеледі. Ол сауалнаманы басқаруға арналған қосымша және тест құру мүмкіндігіне ие. Яғни бұл жерде Google формада тесттің бірнеше түрлерін қарастыруға болады. Яғни бір жауабы дұрыс, бірнеше жауабы дұрыс, ашық тест, сәйкестендіру, тағы сол сияқты тесттерді қарастырып, әрқайсының өзінің жағдай бағалауын өзіңіз орнатып, настройт етіп, былай айтқанда, оқушыларға тікелей сілтемені беру арқылы оларға орындатуға болады. Сонымен қатар Quizlet бұл есте сақтау қабілетін арттыруға арналған оқу карталарымен жұмыс қызметін атқарады. Оның қызметі тегін, көп тілді және Android пен iOS смартфондарында жұмыс жасайды және оған алдымен ең бірінші міндетті түрде тіркеліп алу керек және сол тіркелу арқылы оқу материалдарын жаттығуға арналған тапсырмалар болып есептеледі. Бұл жерде тесттермен қатар ойын тапсырмалары бар және
жаңағыдай мәтінді аудио және жаңағыдай аудио түрінде де материалдарды қайталап орындауға болады. Одан кейін Kahoot бағдарламасы, бұл мобильді құрылғыларда дұрыс жауабы бар онлайн викторина құруға мүмкіндік беретін сервис. Бұл компьютер, планшет, ұялы телефон және басқа да құрылғылар арқылы орындауға болатын тесттерді, сұрақ-жауаптарды жасауға мүмкіндік береді. Бұл Kahoot бағдарламасы арқылы жарыс ретінде немесе топтағы балдардың жаңағыдай белсенділігін арттыру үшін, ынтасын арттыру үшін, пәнге деген қызығушылығын арттыру үшін осы Kahoot бағдарламасын қолдануға болады. Бұл мобильді қосымша арқылы жұмыс жасауға арналған бағдарлама. Яғни оқытушы өзінің тестін ашып қояды, ал және әрбір студент жеке-жеке өздерінің қолдарындағы телефон немесе басқа да құрылғылар арқылы тестке жауап береді. Одан кейін Socrative деген бағдарлама, бұл да жаңағыдай айтылып отырған Kahoot бағдарламасына ұқсас, бірақ бір айырмашылығы бұл жерде, бұл Socrative-те әрбір студенттің өзінің мобильді құрылғысында, яғни қолдарындағы телефон, планшеттерінде көрініп тұрады. Сол арқылы белгілеу арқылы жаңағыдай тапсырмаларды орындай алады. Бұл жерде де ашық тест, сауалнамалар құруға болады. Тесттің үш түрін құруға болады. Бұл жерде бір жауабы дұрыс тест, және ашық тест, одан кейін ақиқат жалғандығына, яғни true false мәндерін анықтауға арналған тесттер. Одан кейін Easy Test Maker деген онлайн платформа бар. Бұл да тегін онлайн тест генераторы. Тестті құрастыру, оның да бірнеше түрлері бар. Яғни тесттің бірнеше түрін құрастыруға болады. Яғни бір жауабы дұрыс, бірнеше жауабы дұрыс, ашық тесттер, сәйкестендіру тесттері, тағы сол сияқты тесттердің түрлерін құрастыру арқылы жасауға болады. Бұл жерде Easy Test Maker-де дайын тестті құрып біткеннен кейін тесттің сілтемесін алып студенттерге, оқушыларға береміз. Сол арқылы олар сілтеме арқылы сайтқа ешқандай тіркелмей өздері тестті орындай беруіне болады. Одан кейінгі тағы бір платформа, ол Quizzes деп аталады. Quizzes бұл да жаңағыдай Socrative Kahoot-тарға ұқсас келеді. Бұл жерде де Quizzes-тің бір ерекшелігі, бұл да жаңағыдай бұрын дайындалған, яғни басқа да оқытушылардың дайындап қойған тесттерін өзіңізге жүктеп алып, соны пайдалануыңызға болады. Және бір ерекшелігі бұл жерде көзесте тестті үй тапсырмасы ретінде де орналастырып қойыңызға болады. Яғни белгілі бір уақытты белгілейсіз. Осындай уақытта сол уақытта тест ашылады. Сол кезде студенттерге сілтеме беріп, жаңағыдай тестті үй тапсырмасы ретінде орындауларына болады. Одан кейінгі онлайн тест бат деп аталады. Бұл ақысыз әмбебап конструктор, оның көмегімен сандық білім беру тапсырмаларының бүкіл палитрасын жасай аласыз. Яғни тест құруға болады, сканворд құруға болады, кроссворд құруға болады, логикалық ойындар, диалогтар құруға болады. Бұл онлайн тест баттың ерекшелігі, тесттің алдымен бірінші тіркелу бетін өзіңіз құрастырасыз. Одан кейін тесттің барлық түрлері жасалынады бұл жерде. Яғни ашық тест, жабық тест, бір жауабы дұрыс тест, бірнеше нұсқасы дұрыс тесттер. Одан кейін жаңағыдай сәйкестендіру тесттері, жауабы жаңағыдай сан болатын тесттер, тағы сол сияқты тесттердің түрлерін қолдануыңызға болады. Сонымен қатар бұл жерде, яғни оқушылардың жаңағыдай қолпаштау үшін, білімге ынтасын арттыру үшін тестті тапсырып біткеннен кейін оқудың нәтижесіне қарай сертификаттар беруге болады. Яғни топ бойынша мысалға нәтижелерін қара отырып, ең жоғарғы балл алған студенттерді марапаттау мақсатында сертификаттар беру табыстауымызға болады. Одан кейін for exam деп аталатын тест, бұл жеке бір жасалған адамдардың өздерінің құрастырған тестті, бұл жерде ешқандай сайт емес, конструктор, соған кіріп тест құруымызға болады, білімді бағалауымызға болады. Бұл жерде де жаңағыдай өзіңіздің тестіңізді ашық түрде қалдыруыңызға болады, яғни публичный дейді. Ол деген сөз, басқа адамдар сіздің тестіңізді қолданып, тест тапсырмасын тапсыра алады, және сізде сол сияқты басқа адамдардың жасап қойған тесттерін тақырыбыңыз бойынша таңдап алып, соларды тест тапсырып, біліміңізді бақылауыңызға болады.
Бұл жерде де студенттерге ешқандай тіркелудің қажет жоқ, тек қана сілтемені бересіз, сол сілтеме арқылы олар тестті тапсыра алады. Одан кейін конструктор тесті .ru деп аталады. Бұл да тегін тест құруға арналған, әр категория бойынша тестер мүмкіндік беретін тест. Яғни бұл жерде жаңағыдай психологиялық тесттер, білімдік тесттер және болады. Осылардың ішінде сізде өзіңізге жаңағыдай дайын тұрған тесттерді қолданып, өзіңіз тест құруыңызға болады. Тестті тапсыруыңызға болады, білімді бағалауыңызға болады. Және бұл жерде тестті құрған кезде, бұл жерде екі түрлі тестті құруға болады, және бір жауабы тест, және бірінші нұсқасы дұрыс тесттер. Және сұрақ тесттерге сұрақтар орналастыруға болады, тағы сол сияқты мүмкіндіктер бар. Одан кейін енді мастер тест деп аталады. Мастер тест бұл тест жасауға мүмкіндік беретін ақысыз интернет қызметі. Сіз онлайн тесттерінде құра аласыз, интернетке қосылусыз тестті жүктеп тапсыра аласыз. Яғни бір ерекшелігі бұл жерде, егер тестті орнатып алсаңыз, соның сілтемесі арқылы интернетті ешқандай қажет етпей, бұл тестті орындай аласыз. Енді бұл жер әрі қарата келетін болсақ, бұл онлайн тақталар, Padlet тақтасы деп айттық жаңа, ол студенттің өз жұмысын тақтада көрсете алуына мүмкіндік береді, оқытушыға бағалауға мүмкіндік береді, материалдарды ортаға жинау үшін тақтаны пайдалануға, топтық жұмыс жүргізуге, жобалық жұмыстарды жүргізуге, үй тапсырмасын сұрауға және күнделікті сабақта тапсырмаларды жаңағыдай барлық оқушылардың, студенттердің бір мезгілде тапсырманы орындап тапсыруына мүмкіндік беретін тақта болып есептеледі. Бұл Padlet тақтасына да жалпы негізінен студенттердің тіркеліп қажеті жоқ. Сіз тақтаңызды құрып, содан кейін оны жаңағыдай студенттерге сілтемесін беру арқылы сол сілтемемен оқушылар, студенттер сол тақтаға кіре алады. Және бұл тақтаның ерекшелігі, жаңағы бір минусы деп айтсақ болады, бұның ақылы және біздің айтып отқан мынау барлық тесттердің, тақталардың барлығының ақылы және тегін нұсқалары болады. Тегін нұсқаларында енді оның мүмкіндіктері шектеулі, ақылы нұсқаларында мүмкіндіктері, яғни төлеу ақысына байланысты әртүрлі мүмкіндіктер болады. Мысалы, сол сияқты осы Padlet тақтасының тегін нұсқасында тек қана біздер 10 тақтаны ғана пайдалана аламыз, 10 тақтаны құрып, одан артық тақтаны құра алмаймыз. Егер басқа тақта құрғымыз келсе, бұрынғы құрылған тақталарды өшіріп, немесе өзгеріске енгізу арқылы сол тақталармен жұмыс жасауымызға болады. Одан кейін Lino тақтасы, бұл жаңағыдай, ол да жаңағыдай Padlet тақтасы сияқты, бұның бір ерекшеліктері, яғни стикерлерді тақтаға орналастыру арқылы жұмыс жасауға болады бұл жерде. Жаңағыдай бұның жаңағы Padlet-тің кішкене кемшіліктері бар. Бұл жерде жаңағыдай аудио видео файлдарды орналастыра аламыз, бірақ дыбыс нелердің мүмкіншіліктері кішкене шектеулі болып келеді. Padlet-те мысалға, ол жерде мысалға, егер студенттердің жеке мысалға аудио дыбыстарында жазуына болатын, фотосурет жаңағыдай скриншот жасап бірден сол аралда сол жерде орналастыруымызға болады, тағы сол сияқты мүмкіндіктері кеңірек болатын. Lino-да кішкене шамалы шектеулі болып келеді. Одан кейін Real Time Board деген тақта, яғни немесе Miro деп айтады кейбір жағдайда, бұл бірлескен қашықтықтан жұмыс істеуге арналған онлайн тақта болып табылады. Жобалық, шығармашылық және жұмыс жасауда қолданылуға болады. Бұл жерде де Real Time Board-та көптеген мүмкіндіктер бар. Жағдай ассоциограмма, mind map деген мүмкіндіктер бар, олардың барлығын Canvas дейді, тағы басқалары бар, қолдана беруімізге болады. Бұлардың барлығын, яғни сілтеме арқылы студенттер бұл тақталарға кіріп, өз жұмыстарын қоса алады, жұмыс жасай алады. Енді мына жерде бүткіл осы тақталарға, тақта болсын, сайттарға кіретін сілтемелер орналастырылған. Жалпы осы бұл білімдік цифрлық ресурстарды қолдану арқылы студенттер көптеген нәтижелерге көз жеткізуге болады, яғни білімді бекіту кезінде жаңағыдай тапсырмаларды орындай отырып, олар бекіту сұрақтары және қолданылған әдебиеттер.